Елде мүмкіндігі шектеулі 732 мың адам тұрады. Оның ішінде 106 мыңның тұрақты тірлігі бар. Бірінші қазаннан бастап, тағы 20 мың тұрғын жұмысқа тұрды. Дәлірек айтқанда 6 мыңға жуық азамат тұрақты қызметке келген. 505 адам жастар практикасымен 654-ті әлеуметтік жұмыс орындарына орналасты. Күміс жас жобасы бойынша 828, алғашқы жұмыс орнымен 183 адам, ұрпақтар кесім шарты шарасымен 6 қызметкер іске кірісті. Тағы мүмкіндігі шектеулі 272 жан қысқа мерзімді кәсіптік оқытудан өтсе 5 мыңы бастау бизнес білімін алды. 1470 тұрғын 1,4 миллион теңге мөлшеріндегі мемлекеттік грантты иеленді.